саламатсыздар ма құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы циклдік процесстер. Сабақ жоспары. Бірінші сұрақ. Циклдік процесстер, цикл жұмысы. Екінші сұрақ. Карнот циклы, Карнот циклының пайдалы әсер коэффициенті. Үшінші сұрақ. Қыздырғыш және тоңазытқыш машинасы. Олардың тиімділігі. Термодинамикалық жылыту принциптері. Төртінші сұрақ. Карнот теоремалары. Бесінші сұрақ. Клаузиус теңсіздігі. Алтыншы сұрақ. Энтропия. Бір сыпыра күйлері өзгерістерге ұшырағаннан кейін жүйе алғашқы күйіне қайтып оралатын процестердің маңызы зор. Бұл процестерді циклдық немесе дөңгелек деп атайды. Онда ішкі энергияның өзгерісі нөлге тең болады. Яғни тұйық интегралды ол 0. Бірақ бұл Q мен A-ның 0 болатынын дәлелдемейді. Циклдық процесте дене біраз мөлшерде жылуды алып, немесе беріп, жұмыс істеуі мүмкін. Бірақ ішкі энергияның өзгерісі болмайды. Бұл жағдайда термодинамиканың бірінші бастамасы былай жазылады. Яғни тұйық интегралды Q тең тұйық интегралды A. Термодинамиканың бірінші заңы тепе-теңдік және теңдіксіз процестерге бірде қолданылады. Бірақ термодинамиканың бірінші бастамасы жүйенің күйінің өзгеру процесінің бағытын анықтамайды. Бірінші бастаманың көзқарасы бойынша, мысалы, жылу ыстығырақ денеден суығырақ да, суығырақ денеден ыстыққа да өздігінен берілуі мүмкін. Әйтеуір бір денеден алынып екіншіге берілген жылу мөлшері бір-біріне тең болса болды. Сондықтан термодинамиканың бірінші бастамасынан табиғаттағы процестердің қайтымсыздығы анықталмайды. Жоғарыда айтылғандардан жылудың механикалық жұмысқа айналуы жұмыс істейтін денеге жылудың бір қайтара берілуінде орындалуы мүмкін. Бірақ техникалық қолдануға бұлай жылудың механикалық жұмысқа айналдыру тәсілі жарамайды. Жылуды жұмысқа айналдыратын нақты қондырғылар циклды істеуі қажет. Себебі ондағы жылу беру және оны жұмысқа түрлендірілуі периодты қайталанады. Бұл үшін жұмыс атқаратын дене жылу алғаннан кейін алғашқы күйіне қайтып, қайтадан процесті бастауы керек. Демек, ол дөңгелек процестер жасауы қажет. Нәтижесінде бір сыпыра өзгерістерге ұшырағаннан кейін алғашқы күйі қайталанатын жүйенің күйінің өзгерістерінің жиынтығы цикл деп аталады. Бірінші суретте көрсетілгендей, пивот диаграммада дөңгелек процесс, яғни цикл, тұйықталған 1А, 2Б, 1 қисықпен кескінделген. Циклдың 1А, 2 бөлігіндегі жұмысы оң және сан жағынан алғанда осы қисықтың астындағы 1А, 2, В2 ден В1-ге дейінгі бір ауданға, яғни оң жақтағы штрихталған тең болады. Циклдың 1B2 бөлігіндегі жұмыс теріс және сан жағынан алғанда осы қисықтың астындағы 2B1V2 ауданға сол жақ көлбей штрихталған тең болады. Демек, толық циклде істелген жұмыс сан жағынан 1A2B1 қисықпен қоршалған ауданға тең болады. Суретте көрсетілген тұйық процесте жұмыс А, Б, яғни А-дан С-ға дейін өткен кездегі жұмыстан С-дан керісінше А-ға өткен кездегі кері қарай жасалған қайтқан кездегі процестің жұмысының айырмасына тең болады. Бұдан АБ-ның АД-дан артық екендігі шығады. Олай болса жұмыстың мәні оң мәнге ие болады.
Денеден алынған жылудың ең үлкен мөлшерін жұмысқа айналдыратын дөңгелек процесті қарастырайық. Мұндай процесті жүзеге асыру үшін дене 4-ші суреттегідей болуы қажет. Яғни жылу қоры одан қыздырғыш жылу алынады, тоңазытқыш суық дене оған жылу беріледі. Жұмыстық дене оның көмегімен жылу беріліп және жұмыс істеледі. Қыздырғыш пен тоңазытқыштың жылу сыйымдылықтары соншалықты үлкен, олардың біреуінен алынған, екіншісі қабылдаған жылу температураларын өзгертпейді. Енді келесі осы циклдық процеске жататын Карнот циклын қарастырайық. Карнот циклы деп отырғанымыз экрандағы суретте көрсетілгендей, екі изотермалық және екі адиабаталық процестен тұратын дөңгелек процесті айтады. Бұл жерде бірінші нүктеден екінші нүктеге өткен кезде изотермалық ұлғаю процесі жүреді. Екіден үшке өткен кезде адиабаталық ұлғаю, үштен төртке изотермалық сығылу, өйткені көлем азаюда. Төрттен бірге өткен процесс бұл адиабаталық сығылу деп аталады. Карнот циклімен жұмыс кез келген жұмыс машинасы температурасы бір қыздырғыштан, яғни суретте көрсетілгендей бірінші жұмыс денесінен, яғни үш, және температурасы екі салқындатқыштан тұрады, яғни мен қыздырғыш, суытқыш немесе салқындатқыш, мынау жұмыстық денеміз. Жұмыстық денеде процесті жасайтын және жұмыс немесе жылудың беретін энергиясын бір түрден екінші түрге ауыстыруға негізделген термодинамикалық жүйені айтады. Мысалы, жылу двигателінде жұмыстық дене энергияны жылу түрінде алып, оның бір бөлігін жұмыс түрінде береді. Қыздырғыш, яғни жылу беруші деп қарастырып отырған термодинамикалық жүйеге энергияны жылу түрінде өткізетін құрылғыны айтады. Ал суытқыш деп, жұмыстық дененің жылуының бөлігін жұтушы жүйе, мысалы, буды конденсациялау немесе салқындатуға негізделген арнайы құрылғы немесе қоршаған ортаны айтады. Тура цикл деп жұмыстық дене оң жұмыс жасайтын дөңгелек процесті айтады. ПВ графигінде тура цикл жұмыстық денеден сағат тілі бағыты бойынша жүретін тұйық-тұйық түрінде кескінделеді. Кез келген жылу двигателінің жұмысы қайталанатын циклден тұрады. Олардың әрқайсына жұмыстық дененің қыздырғыштан энергия алуы, жұмыстық дененің ұлғаюы және жұмыс жасауы, энергияның бір бөлігінің суытқышқа берілуі және жұмыстық дененің бастапқы күйге қайтып келуі кіреді. Бір толық циклде жұмыстық дененің жасаған жұмысы, оның ұлғаю кезінде жасаған жұмысы мен сығу кезіндегі жасаған жұмыстарының қосындысынан тұрады. Яғни А тең А ұлғаю плюс А сығу. Сығылған кезде газдың теріс жұмыс жасайтындығын ескеріп, соңғы теңдікті былай жазуға болады. А тең А ұлғаю алынған модульдің ішіндегі А сығылу. Суытқыш болған кезде газ сығу алдында немесе сығу кезінде салқындайды. Сондықтан сығу кезінде оның жасайтын жұмысы ұлғаюға қарағанда аз қысымда өтеді. Сондықтан А сығудың модулі А ұлғаюдан кіші болады. Олай болса, толық жұмысымыз нөлден артық болады. Төртінші суретте жылу двигателінің жұмыс істеу принципі көрсетілген. Яғни біз алдында қарастырып кеттік. Температурасы бір қыздырғыштан бір циклде кубір жылу мөлшері алынады, ал температурасы екі салқындатқышқа бір циклде кубір жылу мөлшері беріледі. Осы кезде жұмыстық дене А кубір минус кубір пайдалы жұмыс жасайды. Енді изотермалық Карнот циклын қарастыратын болса, изотермалық процесс кезінде ішкі энергияның өзгерісі нөлге тең. Сондықтан газдың қыздырғыштан алған кубір жылу мөлшері бірінші күйден екінші күйге өту кезіндегі газдың жасаған А 1:2 ұлғаю жұмысына тең болады. Ал изотермалық процесс кезіндегі жұмыстың М бөлінген малярлық масса RT1 ln V2 бөлінген V1 екені бізге алдыңғы сабақтардан белгілі, және ол кубірге тең болады.
Ал адиабату ұлғаю, яғни екіден үшке өткен кезіндегі қоршаған ортамен жылу алмасу болмайтын, және екіден үшке ұлғаю жұмысы газдың ішкі энергиясының өзгеру есебінен жасалады. А екіде үш минус М бөлінген малярлық масса СВ Т2 минус Т1-ге тең болады. Ал изотермалық сығылу кезіндегі газдың суытқышқа берген қолеті жылу мөлшері ол А3-4 сығу жұмысына тең болады. Сонымен қатар оның мәні теріс бағыттағы қолеті жылу мөлшерін береді. Изотермалық процесс кезіндегі жұмыстың теңдеуін жасатын болса, А3-4-тен М бөлінген малярлық масса РТ2 ЛН В4 бөлінген В3. Адиабатылық сығылу кезінде келесі 4-тен 1-ге өткен кездегі жұмыс минус М бөлінген малярлық масса СВ Т1 минус Т2-ге тең. Және ол алдындағы формулаға қарайтын болса, минус А2-3-ге тең болады. Карнаның тура дөңгелек цикл нәтижесінде сонымен жасалған жұмыс осы 4 жұмыстың қосындысына тең. Бірақ бізге А2-3 пен А3-2-нің тең тек қана таңбаларының қарама қарсы екенін ескеретін болса, онда жұмыс Q1 минус Q2-ге тең болады. Ал Карнот циклының термиялық пайдалы әсер коэффициенті ол пайдалы жұмыстың толық энергияға қатынасына тең. Бізде пайдалы жұмыс Q1 минус Q2-ні беретін болса, бөлінген Q1. Енді осы жерде Q1-дің Q2-нің орнына өздерінің алдыңғы А1-2, А3-4 бөліктердегі жұмыстардың формулаларын орнына қоятын болса, бізде келесі теңдеу шығады. Бұл теңдеуден ln v2 бөлінген v1-дің, ln v3 бөлінген v4-дің барлығы тең екендіктерін ескеретін болса, онда бізде жақшаның сыртына шығып жойылып кетеді. Сол кезде t1 минус t2 бөлінген t1 теңдеуі пайда болады. Енді келесі энтропия. Осы тұйық термодинамикалық жүйеде өздігінен жүретін процестің өту бағытын сипаттайтын функциясы энтропия деп аталады. Ол грек тілінен аударғанда бұрылыс айналу дегенді білдіреді. Энтропияның кей функциясы екендігі термодинамиканың екінші бастамасында тұжырымдалады. Энтропия ұғымын термодинамикаға 1865 жылы Клаузиус енгізген. Кез келген А және В күйлеріндегі жүйе энтропиясы мәндерінің айырымы келесі теңдеу арқылы анықталады, яғни дельта С 0-ге тең болады. Мұндағы тіку жүйедегі күйі шексіз аз квазистатистикалық болып өзгергенде берілетін жылу мөлшері, 6 жүйенің абсолют температурасы. Интеграл екі күйдің өзара жалғастыратын кез келген қайтымды жолмен алынады. Изотермалық процесс жағдайында ds q-дың тығы қатынасына тең. Ал кез келген қайтымды жолмен анықталатын тұйық процесс үшін дельта S 0-ге тең. Соңғы теңдік энтропияның ds теңдік q бөлінген тығы тең түріндегі толық дифференциал болатындығының қажетті және жеткілікті шарты. Ал энтропия фи функциясы. Энтропияның абсолют мәні термодинамиканың үшінші бастамасы бойынша анықталады. Және ол бойынша абсолют ноль температурада кез келген жүйенің энтропиясы 0-ге тең болады. Адиабаталық оңашаланған жүйелердегі қайтымды процесс кезінде энтропияның мәні тұрақты болып қалады да, қайтымсыз процесстер кезінде энтропияның мәні артады. Ал барлық реал процесстерінде энтропияның мәні артады. Энтропия бұл энтропияның арту заңы деп аталады. Статикалық физикада энтропия статикалық салмақ, яғни dW деп аталатын шамамен байланыстырады. Больцман принципіне сәйкес S, K, ln, dW-ге тең болады. Мұндағы K біз білетінде Больцман тұрақтысы. Сонымен энтропия термодинамикалық тепе-теңдік күйдегі макроскопиялық денелерге тән қасиет. Ол бірліктердің халықаралық жүйесінде
Джоуль бөлінген Кельвин арқылы өлшенеді. Сонымен қатар энтропиялық мағлұмның көптеген салаларында маңызды рөл атқарады. Бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталуда. Енді бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: қандай процестер циклдық процестер деп аталады? Екінші сұрақ: Карнот циклының пайдаласия коэффициентінің формуласын қорытыңыз. Үшінші сұрақ: жылудың беретін энергиясын бір түрден екінші түрге ауыстыруға негізделген термодинамикалық жүйені қалай айтады. Төртінші сұрақ: энтропия дегеніміз не? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.